Арма көрермен эфирде 24 кезет арнасының кезекті жаңалықтары студияда жұмыс істейтін Азамат Әбілқайыр. Нысана көздеуден Паралимпиада ойындарының күміс жүлдегері елге оралды. Еркін Ғаббасовты Астана әуежайында жанкүйерлері құрметтеп, қошеметтеп қарсы алды. Жанкүйерлер қатарында спортшының анасы, туған туыстары, жерлестері бар. Жүлдегерлер әуежайдағы мерекелік көңіл күйді көріп, көпшілікке алғысын білдірді. Осылай күтіп деп ойлаған жоқпын да. Жүлде алғаныңызды сезіне алдыңыз ба? Енді елге келіп жатсыз қазір деген. Жүлде алғанда. Деген енді басқаша, басқа елде. Жоқ, сол жақта сезіндім. Сол жақта сезіндім. Сол жерде бәрі эмоция бәрі жанып кетті, сол жақта бәрі болып кетті. Тауба шүкір шүріп деймін, осында қалғы жеткізіп алыпты. Өте қуандым, қуаныштымын. Өзінің жігерлігімен, өзінің ұмтылысымен осындай қалғы жетті. Аттанғанда күшті қорқып тұрдым, бүкіл Қазақстан енді осыған сеніп жіберіп тұр ғой. Алла бір жеңілдігін бере көр, бір жақсылығын бере көр деп тілеп отырдық енді. Қазына қаражатының оңтайлы жұмсауға мейлінше көңіл бөлуіміз керек. Республикалық бюджеттің кіріс бөлігін қамтамасыз етуді едәуір күшейту қажет. Бұл жайында премьер-министр Олжас Бектенов айтты. Бүгін үкімет отырысында мемлекет басшысының жолдауда айқындаған міндеттерін жүзеге асыру шаралары пысықталды. Премьер-министрдің орынбасарлары барлық сала бойынша қолға алынған шаралар жайында жан-жақты баяндады. Жоғары деңгейде өңделген өнім шығаруға басымдық беріледі. Бұл әлеуеті зор салаға үкімет пен әкімдіктер айрықша көңіл бөлетін болады. Олжас Бектенов, президенттің жолдауын сапалы іске асыру біздің басты міндетіміз деді. Бұл мақсатқа экономиканың құрылымын өзгерту арқылы қол жеткізу көзделіп отыр. Халықаралық Ұлы Дала жорығы марафон бәйгесі басталды. Солтүстік Қазақстан облысы Айыртау ауданы Ботай қонысымен Астана арасын жалғайтын жорықтың жалпы қашықтығы 500 шақырым. Айтулы доданы ұйымдастырушылар бұл жола қазақы тұқымдарға ерекше мән берді. Сол себептен Адай, Найман, Көшім, Әулиеата, Қостанай, Жетісу, Арғамағы тұқымдары осы жарысқа қатысып жатыр. Сонымен ат белгілерімен қамбар ата төлгеннің жай-күйі қалай екен, қай аймақтың, қай елдің жүйріктері алда келеді? Мұны әріптесіміз Аслан Қаженов бізге рет-ретімен айтып беруге әзір екен. Аслан, қайырлы күн, сіз тікелей байланыстасыз. Қандай ақпар бар? Е, Азамат, қайырлы күн. Рахмет, біз қазір солтүстік Қазақстан облысы Айыртау ауданы Лабанов елді мекенінен осы Ұлы Дала жорығы басталған болатын және біз қатты алыстай қойған жоқпыз. 50 шақырым қашықтық жерде алғашқы осы жылқылардың аялдайтын жері және алғашқы есептер жүргізілетін жердеміз. Бұл жерде нақты елді мекен жоқ. Маң далаға осындай шатырлар құрылған және осында алғашқы легі жетті. Қазір жылқылардың демалып жатыр. Ветеринарлық мамандар оларды тексеріп жатыр. Шабандоздардың да жылқыларына денсаулығы жеті назарда. Осында енді қарбалас болып жатқан аумақ. Айта кету керек, ең бірінші болып кеше жеребе тарту рәсімінде осы Ұлы Дала жорығын бастау құрметі көрші Қырғыз елінен келген командаға бұйырған болатын және олар осы аралықта 50 шақырым аралықта ең бірінші болып жетті мәресіне. Қазір енді осы жалпы есепте алдыңғы қатарда тұр және осы тұрғыда енді мен мүмкіндікті пайдаланып Қырғызстан командасының бас бапкері Жеңісбек Батырқұловты сөзге тартқым келеді. Өте қызықты бізге жалпы осы Қырғызстан құрамасының келгені, дайындығының барысы және Ұлы Дала жорығы басталмай тұр. Біраз алып қашпа әңгімелер болған, анық-қанығын қазір өзінен білейік. Жеңісбек аға, енді қалай өтті алғашқы старт дейміз, алғашқы қашықтық барысы қалай болды? Барысы жақсы болды деймін, өйткені 2 сағат 40 минутта келіп тұр ғой, 50 километрде. Сол жақсы өтті деймін. Аттардың состояниесі бары жақсы, бет контроль бары, вешеуетең өтті, пульстары бары орнында екен. Сол кейінгіге дайындаңыз деп айтты. Қазір ауа райы өте суық, байқаған шығарсыз. Солтүстік аймақтар Қазақстанның және қазір мына бұлт үйіріліп тұр, жаңбыр жауы мүмкін. Бұл табиғи жағдайлар кедергі келтіруі мүмкін ба? Кедергі келтіруі мүмкін енді. Аттар жер қат сударға болады. Тырысуы мүмкін аяқтар аттар. Ошол жағдайда күн шығып тұрғаны жақсы болмақта. Біз үшін. Мен бұйырғаным, көресің.
қай кезде білдіңіздер осы жарыстың өтетіндігі және қатысатындығы туралыңыз және қанша уақыт дайындалдыңыздар, қандай жылқылар әкеліңіздер, қандай шабандоз әкеліңіздер, барлығын айтып беріңізші, бізге өте қызықты. Алып келдік, біз нау қырғызский пародаларды алып келдік. Арасында қырғыз пародасы да бар. Одан кейін шабандестер бар, өзі-өздікі. Екі ай қалғанда біліп 300 километрге өзі-өз марафон өткіздік. 25 ат шабылды, 25 аттан ұшу 5-өйін таңдап келдік. Ошол. Жігіттерді іріктеп алдыңыздар ма Қырғызстаннан, әлде бұл арнайы бір клуб орталықтың шабандоздары ма? Ұшу өзі-өз испытания қылғанда 300 километрге ұшу шапқан балдар да ұшу жерде. Ұшыл аттардың үстіне шапқан балдардың өздерін алып келдік та. Ұшу сынақтан өткендердің ұшу 5 бала 5 атты алып келдік. Осы одала жорға аяқталғаннан кейін дүниежүзілік көшпенділер ойындары басталады. Енді ол баста Қырғызстанда үшеуі өтті, ең басында. Одан кейін Түркия алды, енді Қазақстанға келіп тұр эстафетасы. Сіз бәйгеге де жылқылар іріктеп дайындап жатсыздар, айтып берсеңіз, оны да көп қой, жанкүйері көп, қызықты тақырып қазір енді қырғыз қазақ арасында осы ұлттық спорттардың ішінде. Ооба, ал бәйгеге де келеді, бізде үш күннен келеді. Топтон топ бәйгеге үшеуі келеді, аламанға үш аламан келеді. 1600 метр гладкиге екеуі келеді. 2400 гладкий скачкиге дағы келеді. 3200ге дағы екеуі келеді. Бардық дистанцияға барды аттар осы. Оның ішінде чаба тұрғандар енді бар. Бәйгеде де осы жорықта да енді бас фавориттердің бірісі ғой, үштікке кіреді деген болжамдар айтылып жатыр. Өздеріңізде қалай ішкі мақсаттарыңыз? Ұшу бұйырса мен енді осы есте басталды. Үшке призовойға ілесеміз деп келдік. Бұл жорыққа призовойда боламыз деп. Қазақстанның жылқылары қалай екен салыстырмалы түрде? Енді байқадыңыз ғой, бір алғашқы жарыс күні бүгін. Дайындықты да көрдіңіз? Көрдік дайындықты. Алар да жақсы келеді. Ем азыр ештеңке шешілмейді та бұл. Елу елі шақырым өтті. Бұл іші бар астыда екен ғой. Бардығын еме 300-ден кейін білінеді деймін. Жақсы, сұхбатыңызға рахмет, сізге сәттілік тілейміз. Енді көреміз, алда оңай емес, өзіңіз айтыпсыз ғой, 5 күн бар, 500 шақырым бар. Сәттілік тілейміз, рахмет. Рахмет. Міне, осындай қызықты ақпараттар, және тағы да қасымызда Сәкен Сейітханұлы бар, мен оны да сөзге тартқым келеді. Осы жорық федерациясының ұйымдастыру алқасының өкілі Сәкен, жаңа қырғыз-қазақ арасындағы байланыс туралы айтып жатырмыз. Өзіңіз айтып берсеңіз, екі ортадағы қарым-қатынас қалай, дипломатия жағы бар, осыны спорттық жылқылары бар, шабандоздар бар, ұлттық спорттарымыз арасында қарым-қатынас айтып берсеңіз. Енді ұлттық спортта қай спорт түрінен болмасын, осы қырғыз бен қазақ арасында бәсеке болады. Бүгінде соған көз жеткізіп отырмыз. Көрдіңіздер, Қырғызстан құрама командасы сөреден бірінші шықты, мәреге бірінші жетті, өте жақсы жылдамдықпен шапты. Енді отандық командаларды осал деп айтпаймыз, оларда енді алғашқы 50 шақырымды керемет жылдамдықпен басып өтті. Енді сіздерге бір эксклюзив жаңалық айтайын, қазір ғана 50 шақырымның қорытындысы шықты, алғашқы үштік. Бірінші болып мәре сызығын кескен, енді мәреге 5-ші болып жетсе де Жамбыл облысы 14-ші болып шыққан еді сөреден. Сол себептен жалпы уақыт бойынша қазір Жамбыл облысы Қырғызстан құрама командасынан шамалап айтсақ 15-14 секунд алда өтті. Енді қазір бірінші Жамбыл облысы, екінші Қырғызстан. Екеуі де 2 сағат 39 минутта 50 шақырымды басып өтті. Одан кейін 3-ші орын Алматы қаласының Алатау командасы, ол 2 сағат 40 минут. 4-ші орын Маңғыстау Көкмойнақ командасы 2 сағат 44 минутта 50 шақырымды бағындырды. 50 шақырымның әуелгі қорытындысы осындай. Енді кейіндеп қалған командалар әлі көріп тұрсыздар, мәреге жеткен жоқ. Сол себептен олардың қорытындысын дәл қазір айта алмаймыз. 24 KZ арнасының көрермендері таңғы 7-ден бастап барысын көріп жатыр. Стартты көрдік, одан кейін жаңа келе жатқанда да тікелей эфирге шыққанбыз. Енді қазір міне мынау алғашқы аялдаған пункт қой. Осы жердегі тіршілікті айтып берсеңіз, қызығы қайнап жатыр ғой. Сосын ары қарай жоспар қалай, соның бәрін айтып беріңізші. Енді далада тұрмыз, көріп тұрсыздар, енді дала театр деп айтамыз, енді біз ұл дала жорығын далада болады, далада көрермендері болады деген секілді. Мен далада арнайы шатыр ұйымдастырылған, осында қонақтарға барлығына ас беріледі. Енді барлық жағдай жасалған деп айтсақ болады қатысушыларға. Енді жоспарға келетін болсақ, алда бүгін тағы 50 шақырым бар бізде. Енді 50 шақырым, әуелгі 50 шақырым қиындау болды, өйткені аттардың барлығы тастақ жермен жүрді.
жан-жағы егін болды деген секілді, батпақ болды деген секілді тастақпен жүруге тура келді. Енді алдағы 50 шақырым ондай емес, ашық жерлер бар. Сол себептен де аттардың да шабандоздардың да еркін көсілуіне бір тактика ойласуына мүмкіндік туады деп ойлаймын. Сәкен, рахмет. Енді сағат 14:00 басталады. Иә, екінші 50 шақырым. Және сәттілік тілейміз енді. Оңай емес, басқасында жүрген мамандарға. Енді қазір ветеринарлар жұмыс істеп жатыр. Аттарды келгеннен кейін біздің ветеринарлар міндетті түрде тексереді, жүрек қағысын тексереді. Енді жүрек қағысы орында болса, енді температурасы деп қоямыз ғой, аттың қызуы көтерілмей тұрса, ары қарай жарыс жалғасуына мүмкіндік береді. Қазір жіті тексеріп жатыр, аяқтарын тексеріп жатыр деген секілді. Енді қазір тексерілген жатқан аттардың арасында ешқандай кінәрат табылған жоқ. Демек, ары қарай командалар жарысты жалғастырады. Жақсы, рахмет үлкен. Азамат, енді менде бар ақпараттар әзірге осындай, жаңа айтып отыр ғой, мына жерде дала форматындағы осындай жағдайлар мүмкіндігінше жасалып жатыр. Біздің мына интернеттің де мүмкіндігі шектеулі, жаңа техникалық ақаулар бар. Бірақ мен алдағы сағаттардың жаңалықтарында өзімнің де жоспарымда бар, осы ветеринарлық мамандар, иә, осы мал дәрігерлерінің жұмысы қалай болады, сосын аттардың қазірде күтіп баптау жұмыстары жүріп жатыр, суарып жатыр, жем беріп жатыр, демалтып жатыр. Шабандоздардың өзі де осы жабайы табиғат аясында кәдімгідей демалып, азықтанып, күш жинап жатыр деген сияқты өте қызықты процестер. Мен енді бұған дейін олимпиада ойындарында ақпарат тараттым, ал енді мынау дала форматында өте қызықты және бір ерекше осындай көріністерге тап болып жүрмін. Және осылардың барлығы мүмкіндігінше алда тағы да 5 күн бар, қайталап өтейін, 500 шақырымға созылады ұлы дала жорығы. Соның барысында осы 24 кезет анасының көрермендеріне жеткізіп отырамыз. Ақпарат менде бар әзірге осындай. Азамат, сөз кезегі өзіңізде. Иә, Аслан, ветеринар деп жатырсыз, өздеріңізге мәлім, оның алдындағы осындай жорық кезінде ветеринар мамандарды біз сырттан алдырдық, яғни әділетті болу үшін. Осы жолда сол саланың мамандары сырттан келіп жатыр ма, яғни Ресейден, Өзбекстан, Қырғызстаннан, шет жақтан, әлде өз еліміздің мамандары ма? Иә, өте жақсы сұрақ, Азамат. Бұл мәселе өзекті және расымен де бұнда да халықаралық жарыс қой. Бұл енді алғаш рет халықаралық форматта өтіп жатыр ұлы дала жорығы. Сондықтан да осы мал дәрігерлерінде және мына төрешілер бар, бас төрешісі дейді, осы жарыстың барысында қызмет ететін төрешілер бар, барлығы шетелдерден алдырған. Әсіресе енді көрші Ресей мамандары және Беларусь мамандары менің көргендерім. Және сұрағыңызға байланысты мен де осы жақынырақ танысып жұмыстың барысын көрейін. Міндетті түрде енді сол кісілердің еңбегі, сол кісілердің жұмысы жалпы нәтижеге әсер етеді. Және осы аттардың жарыс жолына шыққан және осы аттың үстінде отырған жігіттердің, қыздардың денсаулығы, қауіпсіздігі тікелей осы кісілерге байланысты. Бұл өте маңызды қырларының бірі. Жалпы осы жорықтың барысында қауіпсіздікке осындай ерекше мән берілген. Өйткені халықаралық форматта өтіп жатыр, ол көшпенділер ойындар аясында өтіп жатыр. Сондықтан ең бастысы осы жылқылардың да адамдардың да амандығы, осыған ерекше басымдық беріледі. Жақсы, Аслан. Иә, жаңа сөзіңіз аузыңызда олимпиада деп қалдыңыз. Өзіңіздің Париж олимпиадасында күні-түні ақпарат таратқаныңызды білеміз. Осы ретте дүниежүзілік көшпенді ойындарында да сіз жүрсіз сол жақта. Енді өзіңізден мол ақпарат күтетін боламыз. Қадірлі көрермен, бізбен байланысқа шыққан әріптесіміз Аслан Қаженов болатын. Біз әрмен қарай хабарымызды жалғастырамыз. Иә, осы дүниежүзілік көшпенділер ойындарында ел намысын құсбегіліктен 9 спортшы қорғайды. Айта кетейік, жыл басынан бері ұлттық құрама сапындағы құсбегілер үшін Алматы қаласы мен Ақмола облысында 2 оқу-жаттығу жиыны өткен. 3-ші оқу-жаттығу жиыны Астана қаласында 27 тамыздан 7 қыркүйекке дейін жалғасады. Қазір айтулы додаға тура 5 күн қалды. Осы ретте байрақты бәсекеге саяхатшылардың дайындығы қалай? Оны дәл қазір тікелей байланысқа қосылатын құсбегі Серікбек Күнтуғанұлынан білсек дейміз. Серікбек, қайырлы күн, даусымыз анық естіліп тұр ма сізге? Жақсы, ассалаумағалейкум. Қазақ елі. Бізде қазір айтып өттіңіз ғой, Алматы қаласында өтті, және көкшетау облысының щучинский қаласында, астана қаласында қазір антиподром болып жатыр. Жақсы, Серікбек мырза, жалпы даусыңыз сәл бізге құмығы естіліп тұр, қаттырақ сөйлесеңіз. Енді сұрақ мынандай:
Құс салу ата дәстүр болғанмен бұл жолғы жарыс қалай өтеді? Тәртібі қандай, бұрынғылардан айырмашылығы бар ма? Бұл дода дегенмен енді халықаралық жарыс қой. Соның тәртібін жүйесін айтып берсіңші бізге. Бізде енді бұл ерекшелігі қазіргі ережеміз бізде өзгеріп отыр халықаралық жарыс болғаннан кейін бұл да. Бұл біздің жарысымыз бірінші адаммен қарым қатынасы 500 метрден жатпаймыз. Бірінші жаттығымыз, одан екінші жаттығымыз және түлкінің терісі бізде шырға дейді, соны соқшыға асыламыз. Соған салып құстарды анықтай бүтінде. Ал қаршыға да қола шақыру, тосы 200 метрден ара қашықтықта адаммен қаршаның ара қатынасы, одан кейін одан үлкендері және қалғай дейді бізде қаршаны қалғай асыламыз. Одан кейін және үшінші түрлісінде ителген қола шақырамыз, одан кейін пляж жатып, тептіп, баймен анықтайды. Қарсылас үшін бәрі мықты, бәрі дайындалды. Серікбек, енді қолыңыздағы құс жайлы бізге мәлімет берсеңіз, өзіңіз бұл додаға қандай құс әкеліп отырсыз, жасы нешеде? Менің қолымдағы құс қазір алғыр дейтін алып құсым, жет жасқа келді, алғашқа дейін қалаққа келді, көрсетілдер құсықсады 2018 жылғы кезде, құсықсады қалаққа тамысын құсықсады. Өз жерімізде болайын деп отырғандықтан, енді Аллай берсі қашылдың алып қалымызға тұрсып алыпыз. Жаңа айтып қалдыңыз, басқа елден келген құсбегілердің де баба осал емес дедіңіз. Жалпы өзімізден басқа қай елдердің құсбегілері келіп жатыр? Ол жағынан хабарыңыз бар ма? Және қай елдің құсбегілері сіздерге фаворит болуы мүмкін? Енді бәрі бөліп жару керек емес, бәрі мықты, бәрі мемлекетте дайындалып келіп жатыр. Бәрі Монголияда да өз құсымен келіп жатыр, Қырғызстанда өз құстарымен келіп жатыр, және Грузияда өз құсымен келіп жатыр деді. Россияда, Канада бізге қарым не жерде жаңадан қосайын деп жатқан екі мемлекет келіп жатыр. Канада мен және бізге Америкадан сол белгілер келеді деп жатыр, соның өзі бізге жетістік болып жатыр. Көреміз енді, Алла берсе бәрі мықты шығар, бәрі дайындалып келе жатыр ғой, бәрі дегеннен кейін жеңіп аламыз деп келе жатыр ғой оларда да. Енді бағымызға сай көріп жатсайды. Қолымызда. Серікбек, енді адамның жайы белгілі, қолыңыздағы құс жайлы тағы да айтайықшы. Осы құстың ауырып тұрғанын, жалпы жай күйін білетін мамандар бар ма? Және ол мамандар қандай баға беріп жатыр? Аяқ астынан ауырып қалған жағдайда резервте тұрған құстарыңыз бар ма? Енді құстағаннан кейін бұл құсты біз өзіміздің ветеринар нелері барлар, мал дәрігерлерді құсқа қарайтын бізде укол жылдың басында бір салдырамыз құстарға. Ал қазіргі жағдайда бүркіт көбінесе көп ауыра қоймайды бұны. Тамағын бәрін жақсы беріп отырсаңыз құс көп ауырмайды. Ал негізі ауырып қалған жағдайда резервте құстар бар запаста дайын келесі жарысқа деген. Бірақ ауырғаннан қай сақтасын бәрі қанаттарын жақсы ұстамап орналып беру жағын тілейміз енді құстарға. Жақын күндері дайындық өткен екен, Алматыда жетісу баурайында, енді Астанада да міне дайындық өтіп жатыр, көз көріп отыр. Осы дайындық барысы жайлы айтайықшы, дайындалғанда қандай критерийлерге мән бердіңіздер? Дайындалу деген әрине енді әртүрлі тәсілдері бар. Дайындық барысы жайлы айтайықшы, сақадай сай дайынсыздар ма? Біз енді бәрі спорт айтсаңыз, мысалда бәрі спортта адамдар қатысады ғой, мысалда жарысқа қатысып жатсаң, шүкір орын ал, Қазақстанға медаль керек деген сияқты. Оларға біз айта алмаймыз да, бұлар тіл ұқпайды. Бұны әйтеуір үйреткенімізге Аллаға шүкір. Оларды да енді осы уақытта жаз бойы бұлар түлекте отырды. Түлекте отырған дегеніміз жаз бойы бұлар семіріп, жүктерін ауытып шықты. Енді соны алып ішінде бұлардың ішінде майы болады. Сол майын тарылтып, осы оқу жаттығуында күнде шұрып, күнде дене өкпе демін аштырып, алыстыққа шұрып, сөйтіп қазір оқу жаттығып өткізіп отырмын. Аллаға шүкір, құстар жақсы бабына келіп қалды. Негізгі біздің жарыстардың бәрі қыста болады ғой. Асанорда шығады, бүркіт жаңа дейді, бізді қағы сезіміз біз айынан басталады. Сол үшін бізде құстардың бәрі енді қолға алу керек болады. Біз енді көшпелілер ойын болғаннан кейін бұлар құстарды ертерек ұстап, құстарды бабына келтіріп жатырмыз. Серікбек, тамаша, жалпы енді сіздер осы Астана аймағында құсбегілер дайындалып жатыр. Жаңа ғана әріптестеріміз қосылды, Ақмола аймағында жорық басталды дегендей. Дегенмен де делебеміз қосып, тақымымызды қысып отырмыз. Жеңіс тілейміз, қадірлі көрермен, бізбен байланысқа шыққан құсбегі Серікбек Құнтуғанұлы еді. Біз хабарымызды жалғастырамыз.
Өзгеде ақпар, мемлекет басшысы кешегі жолдауында мектептер мен жоғары оқу орындарында цифрлық сауаттылықтың оқу бағдарламасын енгізуді тапсырды. Себебі цифрлық технологиялардың өмірімізге енуі елде интернет алаяқтықтың өршуіне алып келді дейді. Мәселен, құқықтық статистика және арнайы есепке алу комитетінің мәлімдеуінше, биыл 10 мыңға жуық интернет алаяқтық тіркелген. Бұл былтырғымен салыстырғанда 4.1%-ға көп. Бұлардың 1/4 бөлігі, яғни 2400-ден астамы онлайн саудамен байланысты. Сол секілді жеке деректерге қол сұғатын алаяқтық фишинг түрі де 2400-ге жуықтаған. Заң бұзушылықтың көбі Астана және Алматы қалаларында тіркелген. Біз сол қиындықтардың бәрін саралап келіп, 26 жылы кіретін стандартта ол цифрлық сауаттылықты біз деген бүкіл пәндердің мазмұнына қосып отырмыз. Мәселен, сен химияны үйретіп отырсаң, ол жақта виртуалды лаборатория деген бар, зертханалар, сол әртүрлі реакцияларды зерделей отырып, ол деген осы цифрлық сауаттылықты дамытады. Немесе құқық негіздерінде кибер алаяқтық, немесе кибер қауіпсіздік деген сияқты нәрселерден парольді қалай жасау керек, түйіндеу керек деген сияқты, құпиялықты қалай сақтау керек деген сияқты дағдыларды бүкіл пәндерге біз қосып отырмыз. Қаржылық мониторинг агенттігі жайлы мектеп ұлттық жобасын іске асыруға бөлінген қаржының орынды жұмсалуын тексерген. Осы орайда агенттік өкілдері Самұрық Қазына Construction акционерлік қоғаммен кездесу өткізді. Басқарма төрағасы Мәулен Айманбетов жобаның іске асырылу барысы, оны цифрландыру кезеңдері және сапалы орындалуын қамтамасыз ету бойынша ақпарат берді. Агенттікпен жүргізілген мониторинг барысында мектеп салу кезінде артық шығындардың алдын алу фактілері бар. Президент страны в послании народу Казахстана. Мемлекет басшысы кезекті жолдауында ұлт әлеуетін көтеруде орта білім сапасы маңызын атап өтті. Әрбір оқушының жан-жақты дамы білім алу үшін қажетті жағдай жасалу керек. Оны мемлекет қамтамасыз етеді. Осы орайда жайлы мектеп ұлттық жобасы жүзеге асып жатыр. Оған 2,3 миллиард теңге бөлінді. Мемлекет басшысы агенттікке осы қаржының мақсатты жұмсалуын жіті бақылауды тапсырды. До конца года 164 школа. Жыл соңына дейін 164 мектептің құрылысы аяқталмақ. Сыртқы және ішкі әрлеу жұмыстары ғана қалды. Әзірге жұмыс белгіленген кестеге сай жүргізіліп жатыр. Айтарлықтай мәселе жоқ. Биыл ұстаздық жолын таңдаған мектеп түлектерінің саны артты. 1700 жастың осы мамандыққа таңдауы түскен. Педагогикалық оқу орындарына қабілетті жастарды қабылдау керек. Мемлекет басшысы халыққа жолдауында осылай деді. Иә, мамандар даярлауда жастардың талапты қабілетті болуына баса назар аударғанымыз жөн. Және бұл бағытта жұмыстар атқарылып жатқанын айта кеткен жөн, деді президент. Мұны оқу ағарту министрлігі орта білім беру комитетінің басқарма басшысы Әлия Ерғалиқызы растайды. Мектеп бітіруші түлектердің ішінде алтын белгі иелері былтырғы жылмен салыстырғанда 1300 мектеп бітіруші түлек педагогикалық мамандыққа таңдаса, биыл 1700 бала жаңағы мектеп бітіруші алтын белгіге бітірген түлектер мектепке жаңағы жоғары оқуларында педагогикалық мамандықты таңдап келіп жатыр. Ол өте жақсы көрсеткіш. Алдағы уақытта біз мектептерде осындай сапалы білімі бар жаңағы осы педагогикалық салаға, педагогикалық білімге деген ынтасы мен қызығушылығы жоғары жаңағы жас мұғалімдерді күтудеміз. Мемлекет басшысы кезекті жолдауында су, энергетика, құрылыс салаларындағы кадр тапшылығын жою қажет деді. Президенттің айтуынша, экономиканы білікті мамандармен қамтамасыз ету басты міндет. Бұл бағытта нақты жұмыстар басталған. Үкімет жоғары білім саласын халықаралық білім беру кеңістігімен ықпалдастырып жатыр. Қазірдің өзінде елімізде шетелдің белгілі 23 жоғары оқу орны жұмыс жүргізе бастады. Оларға мейлінше қолдау көрсету керек. Атап айтқанда, маман даярлауға берілетін мемлекеттік тапсырысты біртіндеп көбейткен жөн. Бұл уақытта су ресурстары және ирригация министрлігі су саласы мамандықтарына сұранысты арттыру бойынша шаралар қабылдап жатыр. Мәселен, болашақ бағдарламасына гидрология, су ресурстары және су қауіпсіздігі секілді мамандықтар енгізілді. Бұдан бөлек су шаруашылығы қызметкерлерінің біліктілігін арттыру орталықтары ұйымдастырылып, халықаралық серіктестермен бірлесіп жоғары оқу орындарында жаңадан су дипломатиясы мамандығын енгізу жоспары бар. Қазіргі таңда болашақ бағдарламасы аясында бізде 20 түлегіміз осы су аясында даярланған мамандар болып саналады. Оның 16-сы қазіргі таңда болашақ бағдарламасы бойынша, қалғандары 4-теуі 500 ғалым ғылыми тағылымдамалар бойынша шетелде тәжірибе алмасып, елімізге қайтып оралып, қазір жұмысқа орналасты.
Қостанай облысына жыл сайын 2000-нан астам жұмысшы маман қажет. Әсіресе электрик, дәнекерлеуші, жүк көлігінің жүргізуші секілді мамандықтарға сұраныс көп. Мемлекет басшысы өз жолдауында техникалық және кәсіби білім беру жүйесін реформалап, еңбек адамының мәртебесін көтеру қажет деп тапсырды. Сала мамандары бұл кадр жетіспеушілігі мәселесін шешуге ықпал етеді деген пікірде. Тақырыпты тілшіміз өрбітеді. Қостанайдағы оқшаулау орталығында 250 мыңнан астам ауыл шаруашылығы техникасының босалқы бөлшектері шығарылады. Мұндағы мамандарды темірден түйін түйген шеберлер десе болады. Арасында токарлықты менгерген жастарда аз емес. Солардың бірі Жандос Қабдыраш. Жас жігіттің арманы машина жасау саласының майталман маманы болу. Біздің президентіміз өз жолдауында 2025 жыл жұмысшы мамандар жылы болатынын айтты. Біз өте қуанамыз және мақтанамыз. Өйткені жұмыстың көзін тапқан, байлықтың өзін тапқан деп мемлекет басшысы нақ айтты. Осы 8 айдың ішінде бұл зауыт 900 комбайн трактор жинап шығарған. Жақында кәсіпорында тағы бір өндіріс желісі іске қосылмақ. Жолдауда мемлекет басшысы ел дамуының маңызды бағыттардың бірі инвестиция тартып, өнеркәсіпті өркендету екендігін атап өтті. Біз сол машина жасау өндірісін жергіліктендіруге ерекше маңыз беріп отырмыз. Жақында Берлиннен оралдым. Ол жақта ірі әлемдік бренд саналатын дән сепкіш кешенін бізде шығару жөнінде келісімге келдік. Мемлекет басшысының тағы бір алдыға қойған міндеті техникалық және кәсіби білім беру жүйесін реформалау. Бұл бағытта да өңірде кешенді жұмыстар атқарылып жатыр. Машина жасау саласының қарқынды дамуы техникалық мамандардың қажеттілігін тудырды. Қазір жергілікті автозауыт автомобиль көлігі колледжімен тығыз байланыста жұмыс істейді. Биыл оқу орнында кәсіби құзырет орталығы ашылды. Ол жерде студенттер машинаның ұсақ тораптарын дәнекерлеп бояп, өз қолдарымен жинайды. Бұл кішігірім завод осы колледжімізде ашылып жатыр. Мұнда балалар тек қана теориялық тұрғыда емес, практикалық тұрғыда да мынау барлық машинерді қолмен ұстап үйреніп заводқа барғанда тезірек завод жұмыстарын игеріп кетеді. Қазіргі кезде автоколледжде 1400 адам тегін білім алып жатыр. Оқу орны түлектерінің 80%-тен астамы машина жасау саласында жұмыс істейді. Мағауия Қалиев, Ермек Мұхамедияров, Қостанай 24 кезет. Энергетикалық әлеуетсіз Қазақстан аймақтарына көп көлемде инвестиция тарту мүмкін емес. Өкінішке қарай экологиялық қуат көздерінің тапшылығы елдегі біраз саланың дамуына сол болып тұр. Мәжіліс депутаты Жұлдыз Сүлейменованың айтуынша, мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың Қазақстан халқына жасаған жолдауындағы бұл бағдар үлкен маңызға ие. Осыған байланысты атом электр станциясын салу мәселесіне қатысты жалпыұлттық референдум биыл 6 қазанда өтеді. Тиісті жарлыққа да президент қол қойды. Депутаттар тарапынан біз әрине халықтың арасында түсіндірме жұмыстары бар, халықпен кездесу бар, осының маңыздылығы бар, бұның экономикалық мүмкіндіктері бар, жалпы айыз салу бізге не алып келеді деген кезде біз халықтың арасында түсіндіруіміз қажет. Өткені әлде де халықтың арасында үрей бар екендігін байқаламды. Сонымен қатар әлеуметтік желілер болсын, мына қоғамдық талқылауларда да әртүрлі пікірлер бар. Сол пікірлердегі халықтың кез келген сұрағына жауап беріп, сонымен қатар халықтың арасында бел ортасында ашық талқыда біз өзіміздің үлесімізді қосқымыз келеді. Атақты суретші Сальвадор Далидің 61 еңбегі елордаға жеткізілді. Көрме Хассанат галереясында өтіп жатыр. Әріптесім Назерке Тоғжан сол бірегей туындыларда алғашқылардың бірі болып тамашалап қайтты. Біз де көп болайық. Сальвадор Дали бенеле өнеріне төтенше құбылыс бұл бенген тұлға. Ол салған суреттерге қарап, құдды шығарма оқып жатқанда күйгешесіз. Бір қарағанда көзге оғаш болып көрінгенмен түйіні терең, адам ойына орала бермейтін бенелер. Атақты қылғалам шебері сонысымен талайды ынтық қылады. Оның дарынына табынушылар әлемнің әр түкпірінде кездеседі. Бұл таңғажайып өнер туындылары енді Астана тұрғындары мен қонақтар үшін де қолжетімді. Биыл сюрреализм жанрының пайда болғанына 100 жыл толды. Оған қоса әлем Сальвадор Далидің 120 жылдық мерейтойын тойлап жатыр. Осы қос айтулы датаға бізде өз үлесімізді қосқымыз келді. Бұл көрмені өткізуге бір жыл дайындалдық. Мұнда 61 литография қойылған, олардың барлығы түпнұсқа әлемнің әр еліндегі коллекционерлердің жеке қорынан алынды. Атақты ағылшын жазушысы Луис Кэрролдың таңғажайыптар әлеміндегі Алиса ертегісі көпшілігімізге таныс. Міне сол шығарманы Сальвадор Дали өзінің қылғаламына арқау еткен. 1969 жылы өте шектеулі сериямен 12 көрнекті суретті жазып шыққан, солардың бір қатары бұл көрмеде ұсынылды.
Шибердің ірілі сақты мыңға тарта, тіпті кейік таптарда 2000-нан аса туындыны өмірге келген айтылады. Десе де әлемге әйгілі суретшінің өнімді еңбек еткені анық. Әсіресе сюрреализм жанрын биік деңгейге көтерді. Бүгінде оның қолтаңбасын қайталауға талай менмін деген суретшілер талпынып жүр, дейді өнертанушылар. Ал Далидің суреттен бөлек дизайн, графика, фотография сынды ілімдерге әуес болғаны оның санғырлы болмысын айғақтайды. Бізде қазір осы көп суретшілеріміз Сальвадор Дали сияқты боламыз деп түрлі-түрлі изімдерге кетіп жатады. Бірақ ол үшін бірінші үлкен дайындық керек. Суретші өте үлкен дәрежеге келген кезде өзіне изім іздей бастайды. Изім деген өзіне бір жаңалық іздей бастайды. Сондықтан Сальвадордың ерекшелігі ол өзіне жаңалық ашқан адам. Әлемде ең үлкен жаңалық ашқан адамның бірі. Бізде қазір логотип деп жатырмыз ғой. Ең бірінші логотип жасаудың шебері болған. Ол фотоны да меңгерген. Ол актерлықта шеберлігі бар. Сондықтан 8 қырды 1 сырлы деп айтуымыз болады Сальвадор Далида. Сальвадор Дали қоғамға қозғау салды. Ол өз болмыс бітімімен қалыпты бұзып өтіп жаңа дүние жасады. Жүрген жері сенсация, қылығы тұнған эпатаж. Ел арасында тентек талант атанған алыптың өнері өміршең. Бұған Бұқара куә. Астанада аталмыш көрме Хассанат өнер галереясында. Ай соңына дейін жалғаспақ. Назерке Тоғжан, Мадияр Қындыбаев, 24 кезет.